Шағын кәсіпкерлік саласын жөн жосықсыз тексеруді шектеген мораторий оң нәтиже беріп отыр. Қазір елімізде 10 мыңнан астам кәсіпкерлік субъектілері тексерістен босатылған. Республика бойынша 1,5 мыңда тексеріс болып, 8 мыңнан астам кәсіпкердің құқығы қорғалды. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингі барысында құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің төрайымы Сәуле Айтбаева мәлімдеді. Оның айтуынша 4 кәсіпорынды тексеру шарасы бас прокуратураның келісімімен жүргізілген. Бұдан бөлек 600-ден астам заңсыз тексеру дерегі тіркелген. Алдағы уақытта әлемдік талаптарға негізделген тексерістерді анықтайтын жүйені әзірлеуге басымдық берілмек. Мұның өзі кәсіпкерлік қызметтің жаңаша дамуына түбегейлі өзгеріс жасайтыны даусыз. Сәуле Айтбаеваның пікірінше, мемлекет басшысының осындай қолдауынан кейін біздің кәсіпкерлеріміз өзінің бизнесін жүргізуде ашықтық бағытын ұстануы тиіс. Широкую популярность среди предпринимателей. Кәсіпкерлер мүддесін қорғау бағытында жұмыс істейтін бизнес тірегі онлайн жобасы бүгінде көпшіліктің сұранысына ие болуда. Осы уақытқа дейін 26 мың кәсіпкер портал көмегіне жүгінген. Жоба кәсіпкерлерге өздерінің құқықтарымен танысуға және мемлекеттік органдардың заңсыз іс-әрекеттері туралы дер кезінде хабардар болуға мүмкіндік береді.